Ақтауда 50 жыл бұрын болашақ ұрпақ үшін жазылып жерге көмілген үндеу хат орында болмай шықты. Бірнеше күн бойы ескерткішін астын қазған жұмысшылар уақыт капсуласын сол күйі таппады. Маңғыстаулықтың игерушілер 1967 жылы уақыт капсуласын қала орталығындағы ескерткіш астына көмі биылғы 7 қарашада қазып алуда манаттаған. Ал жергілікті билік оны президент күніне салтанатты түрде ашуды жоспарлап, капсуланы іздеуге уақыт кетірмес үшін қазба жұмыстарын 28 қарашада бастаған еді. Алайда 2017 жылғы ұрпаққа жолданған үндеу хат орында болмай шықты. Жер қопарған жұмысшылар сол уақыттағы бетон құбырларын қазып, 3 күннен бері әлі іздестіріп жатыр. Ал шенеуніктер капсуланы 90 жылдары вандалдар ұрлаған болуы мүмкін деген болжам жасаған еді бұған дейін.